Ижгалжы кубечилерден Невбетеки интикам, 12 күнлік апыз жазасы. Ахмеджеттан ижгалжылер махкемесі адвокат Эдем Семидляевны полис хадимлерінің буйрукларына еріне кетірмегенінде қабатлы оларақ таныды. Бүгін адвокат экстремизмнен куреш меркезіне оңа незбетен ғайрыдан протокол түзілмесі ічін давет етілді. Чүнке евел түзілген протоколына ижгалжылер махкемесі бір чок хата олғаны ічін кенеде полицияға қайтарған еді. Просто достоинство требований. Это, конечно же, ну, негромкие слова, что это протоколы не только Эдему Семидляеву, это, по сути, такой протокол всему адвокатскому сообществу. То есть это такой посыл, что любой адвокат, который прибудет в полицию, теперь может быть подвергнут вот такому унижающему просто достоинство требованию от сотрудников полиции раздеться, якобы там посмотреть, есть ли там наколки или что, еще что-то. Вот и за отказ вот от таких вот действий незаконных на человека может быть, на адвоката может быть составлен протокол, и по сути адвоката могут арестовать на 12 суток. Октябрьнан 25-инде Эдем Семидляев Зенаатда Шаназим Шейхмамбетовнен махкеме огынде тутулып, полис бөлігіне кетірілген қырым татарларына қорчаламақ үчін келген еді. Кубетчилер адвокатларына тутулғанлар янына кечірмеді. Аксине Семидляевке сойынып, устында экстремистик тешкілятларынан тимсарлері бар ма, йоқ ма тешкірмеге естегенлер. Семидляев рет етті. Бұн нечун енді белі олған экстремизмнен куреш меркезінің хадимы Руслан Шамбазов оңа незбетен бойсун мағаны үчін мемури протокол түзді. Ведабыр протоколны полис бөлігінде сес язысына япқаны үчін түзгенлер. Ижгалжилер санкидерсин арабаны кайделерге көре қалдырмағаны үчін Эдем Семидляевнің омур аркадашына незбетен протокол түзді. Кадын отырушта ақайынан менфуатларына тақдим етмек үчін ижгалжилер махкемесіне келді. Кубетчилер эвакуаторнен оның арабасына алып кеткен. Шымды Эльвина Семидляева пара жазасына одемелі. Оңа незбетен де протоколны Руслан Шамбазов түздірген. Теперь мне предстоит заплатить, ну вот, протокол, составлен сотрудником полиции по требованию Шамбазова Руслана Ринатовича. С чего я сделала такие выводы, так как кроме машин, которые были припаркованы возле моего автомобиля, больше никаких машин эвакуировано не было. Можно вот наблюдать, машина была припаркована вот здесь. И другие машины, две еще были припаркованы также здесь. Два эвакуатора забрали эти автомобили. Мой автомобиль, я находился в автомобиле, он был заведен, но сотрудник полиции все равно составил на меня протокол. Я предоставила все ему необходимые документы. Я продемонстрировала протокол Шамбазову Руслану Ринатовичу, сказала, поблагодарила его за это. Он низко мне поклонился, то есть ответил, что пожалуйста, я так понимаю. Вот такая вот месть. Топырақ айырып, весіқалар ресмилештірілмесіна тезлештірмеге. Ижгалетілген территориялар реинтеграциясы меселелері бойынша Назир Ирина Верещук, Херсон шер ел басшысына көчмеге мечбур олған қырым татарлар үчін мескен құрылышы тезлештірілмесінде ярдым жолмаға чағырды. Сөз Түркия үкіметі іле амелге кечірілежек лейха аққында кете. Киев, Херсон ве Николаев шерлерінде ижгалден себеп Украина қытасына көчмеге мечбур олған қырым татар қорынталары үчін 500 квартира құрылмалы. Ирина Верещук ерлі әкемиет іле семерелі ішбірлік олажағына инанғанын айтты. О заман құрыжылықна келеджек сене башлатмақ мүмкін деді. Коли на житло, на інші проекти можна знайти спецфонду, і ми зараз знову вкотре будемо дякувати, хто долучиться, наприклад, Туреччина, яка підписала з нами контракт на будівництво 500 квартир. Миколаївська, Херсонська область і Київ. З Києвом поки що важко, розібралася місто Херсон. Зараз звертається до міського голови. Земельна ділянка, яку ви виділили, там треба небагато бажання міського голови допомогти з документами. Знаю, про що говорю. Будь ласка, пане міський голово, виділіть земельну ділянку, допоможіть з документами, і ми вже в 22-му році за кошти Турецької Республіки абсолютно повністю побудуємо не одну сотню квартир. Місто Миколаїв краще, вони вже виділили земельну ділянку, але теж допоможіть.
Мескеннен темин этилюф. Назерликнан эсас мақсатларындан бұрыдыр. Бұны верещу көчкен шахыслар. Реинтеграциясы стратегиясына так Дмитрийкен айтты. Весеқаға көре дегер мақсатлар арасында тасил, ишерлері чоқлаштырылмасы, ичтимаи коров, тиби ярдым берулевы ве Украина қытасында инсанларнен бутынлешуге шарайтлер яратылмасыдыр. Украина ве Америка арасында мунасибетлерде яңы саефе. Боле Украина тышышлерына зері Дмитро Кулеба Украинанын Америка Бірлешкен Девлетлерінен стратегик иш бірлігі аққанда хартияны адландырды. Весиханы Вашингтонда Дмитро Кулеба ве Энтони Блинкен стратегик иш бірлік комиссиясынан отырушындан сон имзалады. Хартия Украина ве Америка арасында чоқ гил девам етеджек иш бірлікні кефалет ете. Бу иш бірлік Украинада япылмақ керек олған ислеатлар ве русты джавузына қаршылық костермекнен бағлы. Оновлена хартія відображає непорушну відданість нашої країни просуванню взаємних пріоритетів, визначених у спільній заяві, підписаній 1 вересня президентами Байденом та Зеленським. Вона окреслює нашу співпрацю у безпеці, верховенстві права та економічній трансформації. Я хочу дати зрозуміти, що все, що ми робимо в рамках цієї великої стратегії, робиться на благо українського народу, двосторонніх стосунків України та Сполучених Штатів, а також на благо всього євроатлантичного простору в цілому. Найкращий спосіб стримувати агресивну Росію – це дати ясно зрозуміти Кремлю, що Україна сильна, але ще в неї є сильні союзники, які не залишать її сам на сам перед агресією Москви. Весиқаға көре Америка Бірлешкен Девлетлері Украинаның мұстақыллігі ве бұтынлігіні илеридеде дестеклейджегін аттаздықлады. Авропада ве Қарадыңыз регионында телекесілікні қубетлештірмек үчін да фаал ішбірлік епаджақ. Бұндан ғайры Америка Бірлешкен Девлетлері Русияны остеджаузи сиясетіні тоқтатмаға чағырды. Ми розуміємо послідовність їх дій і занепокоєні тим, що Росія може зробити серйозну помилку в намаганні повторити те, до чого вона вдалася у 2014 році. Тоді вона зібрала сили, перетнула суверенну українську територію, зробила це неправдиво, стверджуючи про провокацію. Ми вже бачили раніше, як вони говорили про провокації як обґрунтування агресії. Ми уважно за цим слідкуємо, і я вдячний нашим українським партнерам за неабияку стриманість. Ми всі маємо розуміти, що те, що розгортається нині в Європі, є складною грою з багатьма елементами. Це енергетична криза, пропаганда, дезінформація, кібератаки, нарощування військових сил, спроба Росії використати міграційну кризу в Білорусі. І в цих умовах ми маємо залишатися пильними, стійкими та виправити усі прогалини. Энтони Блинкен білдіргенне көре Москва Европанан энергетик телекесілігі үчін да чоқ файдалы шелеріні япа білереді. О, Русияны бел олғаны кібі газны силя олырақ қолланмақтан вазгечмеге чағырды. Дмитро Кулеба Русия енді газны силя олырақ қолланғанны қайдетіп, Русияге тесірете білген Алмания Путиннің әрекетлеріне қаршылық көстергенні беклегенні білдірді. Европа Бірлігі Беяз Русиге қаршы санкцияларыны кеңішлетеджек. Бұны Европа комиссиясынан ел башчысы Урсула фон дер Ляйен Америка Бірлешкен Девлетлерінің президенті Джо Байденнен Беяз Сарайда көрішкені вақыт білдірді. Оның сөздеріне көре Беяз Русия ве Полония арасындаки сыңырдаки вазиет миграция бурханы дегел. Бұ Беяз Русияның қомшы мемлекетлерде вазиетіні тұрғынсызлаштырма интылуыдыр. Ми бачимо закономірності. У минулому це були спроби вплинути на наші демократичні вибори, кібератаки, дезінформація. Тепер це гібридна війна із використанням мігрантів на кордоні ЄС та Білорусі. Фон дер Ляйен Байденнен берабер Минске мигрантларына ташыған учақ шыркетлеріне қаршы санкциялар кірсетілмесіні музакере ете. Вазиет да кергінлеше. Русия Минске дестек көстері Беяз Русия семасына патрульлік етмек үчін анда екі стратегик бомбардыман учақны йоллады. НАТО Полонияға дестек көстергенні білдірді. Кешкен күн Яқын Шарқ ве Африкадан келген мигрантлар бірқач сефер Полония сыңырындан кечмеге тұрышты. Варшава сыңырға да чоқ арбилеріні йоллағанны илан етті. Александр Лукашенко мигрантларының ақынына ичбір алякасы олмағанны білдіріп, ғарби мемлекетлер оңа санкцияларыны кірсеткені үчін обу ақынны тоқтатмай жағыны білдірді. Украина тышышлері назерлігі Беяз Русияны ресми шекілді ішгалетілген Қырымны Русия территориясы оларақ танылмақтан сақындырды. Бұны назерліктің спикер Олег Николенко сеслендірді. Назерлікте қайдеткенлеріне көре ярмада Русияге айет кібі танылса, бұ Украина Беяз Русия мұнасебетлеріні бетерлештіре жектір.
Виходимо із того, що офіційно, як і раніше, Білорусь підтримує суверенітет та територіальну цілісність нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. Сподіваємося, що в Мінську усвідомлюють цей аспект і не допускатимуть кроків всупереч нормам міжнародного права. Кечинлері біяз Русиянан тышышлері назира Владимир Макей Русия тарафындан ишгали тілген қырым шымды Русия территориясы деп білдірді. Меджлис рейсі Рифат Чубаров қайдеткенне көре Кремль Лукашенко вересми Минск тарафындан қырым Русия территориясы кебі танылмағанна қадар Кремль тыншыланмас. Бұндан сонысе Русия біяз Русияны бұтынлей юта біле. Думаю, що Лукашенко, який все більше нагадує загнану в пастку звіра, не може не розуміти, що після визнання формально незалежною, поки що, Республікою Білорусь, російського статусу Криму, вже ніщо не стримуватиме Росію від остаточного поглинання нею Білорусі. Отже, на користь Лукашенка якомога довго тягнути з оформленням офіційного визнання Республікою Білорусь Криму як російської території. Інша річ, чи дозволить йому Москва? Ишгал етілген қырым сакенлері ендіден ID паспортларына сыңыр кетчетлерінде олған мемори қызметлер беруф меркезлерінде ала біле. Шымды бұ меркезлер Каланчак ве Чонғар сыңыр кетчетлерінде чалышмақта. Рақамлы трансформация меселелері бойынша назирлікте қабереткенлеріне көре, ишгал етілген қырым сакенлері ең чоқ ID шекілінде олған ватандашлық ве четелге чықмақ ечін биометрия паспортларын алмаға істей. Бұ меркезлер 2000-ден зияде меслеят ве 3,5 бин керек олған қызметлеріні берген. Рус ишгалчылары арби олмаган инсанлар артында туруп атеш ачкан. Буну Бирлешкен Куветтер операциясынын штабында билдирдилер. Сабай ишгалчылар ишгал этилген Донецктеги Петровск районунан арби олмаган маалесинде булунуп, Маринка шыырына курчалган Украина арбилери позицияларына ужум эткен. Бирлешкен Куветтер операциясынын штабында кайд эткенлерине көре, ишгалчылар инсанларынын эвлеринден 100 метрлик месафеде булунайды. Ишгал этилген Донецктин арби олмаган сакинлерине тилекеге атмак үчүн Украина арбилері душманға қаршылық көстермеген. Украина әскерлері арасында инсан ғайыплары йоқ. Кечкен күн душман Причепиловка қасабасына қорчылыған Украина арбилері позицияларына майынларынен ұжым еткен. Жебенің дегер қысмында башқа селяны қолланған. Поблизу Катеринівки, що на Луганщині, окупанти відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів. В бік Широкиного російські найманці здійснили обстріл з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Біля Золотого 4 противник обстріляв наші позиції зі стрілецької зброї. Неподалік Новотошківського ворожі війська вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Украинада ковид хасталарынан сайысы эксилмекте. Буну Украина Илимлер Милли Академиясында таздыклайлар. Алимлер сайганына көре кечкен 2 апта ичинде Украинада ковид хасталарынан эң юксек костергичи эди. Кечкен күн чин вирусы 25 биңден аз инсанда белгиленген, 19 биңге якын инсан түзелген. 652 Украина сакины хасталыкны еңип уламаган. Факат Украина Илимлер Милли Академиясынын алимлери эң якын афталар хастаханелерге түшкен ве ковид хасталыгы агырлашмас нетижеси вефат еткен инсанларынын сайысы арта жагына тахмин эте. Илми талилнын нетижелери ашыланмаганларга көре ашыланган инсанларынын хастаханеге түшмөгө фырсаты 87%дан аздыр. Ковидке каршы вакцинанын биринчи дозасын яптырганларынын хастаханеге түшмө фырсатлары 67%га экселедир. Кожен з нас може стати тим об'єднуючим ланцюжком, який допоможе перемогти пандемію. Адже в кожному з нас сила. Держава забезпечила усім необхідне. Вакцини є. Вакцини є на вибір. Пункти щеплення поряд. Від нас залежить результат. Лінію захисту сьогодні тримають наші медики. Наше завдання – стати їх волонтерами і переконати хоча б своє оточення вакцинуватись. Украина президенті Володимир Зеленский украинлеріні озыны ве трафындаки инсанларыны қорумақ үчін мүмкін олғаны қадар тез ашыланмаға чағырды. Украинада эркон 400 бин ашы яптырыла білгенні қайдетті. Ашылама ноқталарында вакциналарының 10 миллиондан зияде дозасы бар деп білдірді. Що об'єднує сьогодні 93% захворілих на ковід в Україні? Всі вони не вакциновані. Скільки становить сьогодні населення України? Понад 40 мільйонів. Що об'єднає завтра всіх українців, які хочуть, аби ці 40 мільйонів не перетворились на 20? Всі вони будуть вакциновані. Наразі ми готові до всього
і забезпечені всім. Працює 536 закладів. Є 76 тисяч ліжок, з них 72 тисячі з киснем. Медична система готова як ніколи, але не треба перевіряти це на собі. Украинада 20 миллиондан зейде ашы яптырылды. Сағлық назерлігінің мәліматына көре украинлерінің 134-ті ич олмағанды вакцинаның бір дозасына алған. Назер Виктор Лешков қайдеткеніне көре, ілк 10 миллион ашы 7 ай ічінде, дегер 10 миллион ашы 2 ай ічінде яптырылған. Қырымда ковид хасталарының сайысы еп артмақта. Кечкен күн анда чин вирусы 1175 инсанда белгіленген. 21 күші хасталық ағырлашмасын етіжесінде вифат еткен. Шусырада ижгалжелер акимиеті ярмаданың морқылары ковид себебінден вифат еткенлерінің жесетлерінен толы олғанны рет етмеге тұрыша. Қырымнан ижгалжелер сағылық назиры Скорубский айтқанына көре бұл мәлімат қабартылған. О морклорга чок йыллар девамында пара айрылмағанындан себеп оларны яңартмақ бұ жүмледен яңы буздулапларнен темин етмек керек деп білдірді.